Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтының студенті Тамир Исбайсафханның өліміне қатысты қылмыстық іс аса маңызды істер жөніндегі тергеушіге тапсырылды. Бұл туралы Ресейдегі Қазақстан елшілігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Оның ата-анасына іс материалымен және тергеу барысымен танысуға жан-жақты көмек көрсетуге тапсырма берілген. Алматы облысында мешіттің ішіндегі садақа жәшігін ұрлап кетті. Қазір оқиға орнында жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Ұрлық Қырбалтабай ауылындағы мешітте болған. Рамазан айына қарамастан Алла үйінің ішіндегі жарға қағылған жәшікті алып кеткендерді іздестіріп жатыр. Жұртшылықтың үлкен ызасын тудырған бұл дерек бойынша тергеуді облыстық ішкі істер департаменті ерекше бақылау алған. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов елдегі менингитке қатысты ахуалға байланысты студенттерге оразаларын үзуге кеңес берді. Ал имамдарда мешіт ішін желдетіп отыруға шақырды. Министр студенттерге үндеу жасау туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына жүгінбек. Біртановтың айтуынша, ораза кезінде адамның ағзасы мен иммунитеті әлсіреп кетуі мүмкін. Ел бойынша расталған 55 жағдай тіркелген, 31 жағдай Алматы облысында, Ақтөбеде 3 жағдай. Қызылорда облысында менингиттің бірінші жағдайы тіркелді. Оңтүстік Қазақстан облысымен шектесетін Жаңақорған ауданында 27 жастағы жігіт менингит инфекциясымен ауруханаға түскен. Бұл жағдай бойынша ауданда штаб құрылып, инфекцияның одан әрі таралып кетуіне жол бермеу шаралары жүріп жатыр. Бүгін 10 нәрестенің ата-анасына туу туралы куәлік табысталды. Халықаралық балаларды қорғау күніне орайластырылған шара жаңадан ашылған неке сарайында өтті. Кейін жас ата-аналар әр сәбиге бір ағаш акциясы аясында тұңғыш президент атындағы орталық саябаққа ағаш отырғызды. Төлеген Таңатаров пен Гүлжаз Елібай бүгін тұңғыштары ханшайымның алғашқы куәлігін алды. Жас отбасы бұл сәбиді 2 жыл күткен. Туу туралы куәлікке олар өтінішті ұялы телефон арқылы берген. Мобильді үкімет порталының қызметін пайдаланған. Отағасы мен жас ананың жастары 25-те. Көп балалы ата-ана болуды армандайтын жас отбасы үшін бүгін ұмытылмас күн. Я 5-ші сәуір күні дүниеге келдік осы жылы. Атымыз ханшайым Төлегенқызы. Сол қуаныштымыз бүгін шақырып, балапанымыздың бірінші мерекесін осылай керемет қолып тойлап, куәлігін алайын ватырық. Қуаныштымыз бізді осылай шақыртып, тұңғышымыздың алғашқы туу туралы куәлігін осылай салтанатты түрде алып атқанымызға. Ханшайым деп есімін өзім қойдым. Баланың туу туралы куәлігін рәсімдеу бұл ата-аналар үшін өте маңызды. Ал қалалық ахат бөлімі ұйымдастырған құжат табыстау шарасы кеше ғана ашылған неке сарайында өтті. Жаңа босанған аналарды осынау маңызды күнімен құттықтап, салтанатты түрде туу туралы куәліктерді табыстады. Қалалық ахат бөлімі мамандарының айтуынша жыл басынан бері Ақтөбеде 5000-ға жуық сәби дүниеге келген. Былтыр қалада 12514 сәби туылды. Азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі мамандарының айтуынша туу туралы куәлікке ұялы телефон арқылы өтініш білдіретін ата-аналар саны өскен. Жыл басынан бері мемлекеттік қызметтің бұл түрін 700-ге жуық ақтөбелік пайдаланған. Пилоттық жоба халыққа қызмет көрсету орталығында куәлікті алу уақытын қысқартуға септігін тигізуде. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Әке көрген оқ жонар. Бүгін Ақтөбеде қамқор әке бақытты балалық үшінші республикалық әкелер форумы өтті. Дәстүрлі шараның мақсаты әкемен бала арасындағы ынтымақтастықты нығайту, отбасындағы әкенің орнын рөлін өсіру. Бұл шара өңірімізде осымен үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Тәлімі мол жиынға депутаттар, мемлекеттік қызметкерлер мен түрлі сала өкілдері қатысты. Әкелік міндетіне адалдық танытқан азамат таба алмай балаларды бір өзі асырауға мәжбүр болған жалғызбасты аналар саны соңғы жылдары көбейіп келеді.
бірақ ересектердің қабылдаған шешімі жас ұрпаққа теріс әсерін етпеген абзал. Сондықтан ұл балаларды ер азаматша тәрбиелеу, дүние танымын кеңейту, әртүрлі кәсіптермен туралы түсінік беру үшін мектептерде әке тәрбиесі факультативтік курсын енгізуге болар еді. Атқа шабуды болсын, қайсы тілді болсын, қанша өрілді болсын, спортпен шұғылданы болсын, әкелерімізден, ағаларымыздан үйреніп болсақ, әкесі жоқ немесе әкелері жұмыстан қолы босамайтын, басқа қалада, өмірде, шетелде табыстауын жүрген балалардың барлығын осы және басқа да өнерге әке тәрбиесі сабағында баулуға болар еді. Құлағымен емес, көзімен тәрбиеленеді, естігенін емес, көргенін естейді. Жиын барысында әкесіз өсіп жатқан балалар мәселесі қозғалды. Балаларын жалғыз тәрбиелеп жатқан аналар жайы сөз болды. Мамандар жалғызбасты аналардың көбеюі ер бала тәрбиесіне кері әсер етіп отырған алға тартты. Форумда баяндама жасаған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұл мектептерге әке тәрбиесі атты арнайы курс енгізу туралы ұсыныс айтты. Қалта телефондары, гаджеттер мен компьютерлер балалар үшін қай жағынан да зиян. Ең алдымен балаларда көз миопиясы, яғни қашықтықтан көрмеушілік кең етек жайып отыр. Бұл жөнінде амбулаторлық офтальмология және көздің микрохирургиясы орталығының дәрігерлері айтты. Олар бүгін орталықта халықаралық балалар күніне орай қабылдау өткізді. Айман Болатқызы. Аслан 42-те мектепке барады. Бақыткүл сабағы басталғанша ұлының көру қабілетін сәлде болса жақсартып алғысы келеді. 7 айлық болып дүниеге келу Асланның көзіне әсер еткен. Туғаннан миопиялық астигматизм диагнозы қойылған. Аслан айналасындағы көріністі бұлдыратып көреді. Алыстан көру қабілеті де төмен. 18 жасқа дейін көзінен көзілдірігін тастамай осындай емдерді ұдайы қабылдайтын болады. Ал 18 жасқа толғаннан кейін операция арқылы көру қабілетін қалпына келтіруге болады. Көзі толғаннан соны жыл сайын емдейміз. Соны лечениеге жазылуға келдік. Ертең мектепке бару үшін үнемі келіп тұрамыз. Компьютерді ем аламыз. Туғаннан болғаннан кейін жайлап жайлап. Кепсатты алам, үклейді алам, бәрін алам, сумканы сатам. 18 жасқа келгенде өзі тоқтай алады сол кезде. Бүгін нөмірі 3-ші қалалық емханада балалар үшін ашық есік күні өтті. Емханада облыс бойынша жалғыз амбулаторлық офтальмология және көздің микрохирургиясы орталығы орналасқан. Осы орталықта бүгін күні бойы көзінде кінәраты бар балалар тегін медициналық тексеруден өтті. Дәрігерлер ата-аналарға кеңес берді. Сондай-ақ емдеу процедуралары жасалды. Бұл аппарат емхана ашылған 2014 жылдан бері қолданыста. Амблиакор деп аталады. 4-5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдердің көру қабілетін түзеуге арналған құрал. Емдеу курсы 10-14 күнге созылады. Гиперметропия, миопия, балдардың спазм аккомодация сондай ауруларда қолданады. Басына назначение врача жіберет. Балдар жарты сағат ем алады. Бір көзіне 15 минут, екінші көзіне 15 минут. Бір аппараттың әсері, мына көріп тұрғаныңыздай, датчиктер арқылы балалардың көру қабілетінің функциясын дұрыстайды, ұлушайды, көздің көру қабілетін дұрыстайды. Осы датчиктер арқылы көздің мишықтар арқылы көздің нервтарына солардың көру әсерін дұрыстау үшін қолданылатын аппарат. Орталықта 5 кабинет бар. Балалар көз дәрігерлерімен қатар мұнда ересектердің көзіне ота жасайтын хирургтар да бар. Бір күндізгі стационар жұмыс жасайды. Былайғы күндері емделушілерді алдын ала уақыт белгілеу арқылы шақыратын дәрігерлер бүгін балаларды алдын ала жазылусыз кезек күттірместен қабылдады. Айман Болатқызы, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Ақтөбеде бүгін «Бақытты бала 2018» халықаралық фестивалі басталды. Оған елімізбен қатар Ресей, Украина, Грекия, Қытай мен Өзбекстаннан балғындар жиналды. Жас өнерпаздардың жасы 10 мен 15 аралығында. 400-ге жоқ жас өнерпаз сахнада өнер көрсетпек. Бүгін фестивальдің алғашқы күні. Өнер орталығында ұйымдастырылған шарада балалар вокал жанры бойынша сынға түсті. Кезекті химиялық терапиядан соң төсек тартып жатқаным бар. Өзім өнерді сүйемін. Ғаламторды ашып, Димаштың номері бірінші опера әнін орындаған естідім. Содан бері мен оны үзбей тыңдаймын. Көңіліме жай сыйлап, өмірге деген құштарлығымды оятқан әнші. Менің сүйікті әншім Димаштың отанына арнайы келіп отырмын. Мүмкін бұл менің ақтық сапарым шығар. Мен өкінбеймін.
63 жастағы Рая Уорд арбаға таңылған Жаңа Зеландия мемлекетінің азаматшасы. Бірнеше жылдан бері обыр ауруымен күресіп келеді. Ол сүйікті әншісі Димаш Құдайбергенді көзбен көз көруге Ақтөбеге арнайы келген. Ал бақытты бала байқауында жартылай финалда жеңіске жеткен балғын Димаш Құдайбергенмен бірге ән шырқайтын болады. Жүлделі орын иегерлеріне ақшалай сыйлықтар тағайындалған. Аталмыш фестиваль өңірімізде байыл жарияланған бала жылы аясында ұйымдастырылып отыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бүгін кәсіподақпен бірлесе медицина саласы қызметкерлерінің балаларын халықаралық балалар күнімен құттықтады. Мерекелік кеш Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің спорт залында өтті. Арнайы шақырылған аниматорлар балақайлардың көңілін көтеріп, түрлі ойындар ойнатты. Сыйлықтар таратылды. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің спорт залында бүгін медицина саласы қызметкерлерінің балаларына арналған мереке өтті. Кешті облыстық денсаулық сақтау басқармасы кәсіподағы ұйымымен бірлесе ұйымдастырған. Барлығы 200 бала қамтылды. Арасан Ақтөбек серіктестігінің дәрігер мамандары да атсалысты. Олар таңмен жиналған балақайларға таңғы жаттығу жасатып, салауаттылықты насихаттады. Бірінші маусым қарсаңында денсаулық сақтау саласы бойынша бірнеше іс-шаралар ұйымдастырдық. Бүгіннің өзінде мына облыстық балалар ауруханасының базасында ашық есік күндері өткізіп жатыр. Мына Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің аға оқытушылары, профессорлары қатысумен. Сонымен қатар осы мереке қарсаңында Турциядан, Оңтүстік Кореядан, Ресей Федерациясынан білікті мамандар келіп, біздің медицина орталықтарының базасында кеңестер беріп, емдер жасап, күрделі оперативтік емдерді жасаған болатын, осындай жұмыстар алдағы уақытта жалғасын табады. Аниматорлар балалармен түрлі ойындар ойнап, спорттық жарыстар да өткізді. Тосын сыйсыз балалар мерекесі өткен бе, ешбір бала сыйлықсыз қалмады. Айта кеткен жөн, облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиевтің сөзінше, биыл облыста балаларға арналған екі медициналық нысан іске қосылады. Олар Батыс екі ауданынан салынып жатқан оңалту орталығы және стоматологиялық емхана. Сондай-ақ келесі жылы онкогематологиялық орталық пен облыстық перинаталдық орталық құрылысы аяқталып, пайдалануға беріледі. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Балабақша бүлдіршіндер арасында өткен асфальтқа сурет салу байқауында Киндер Джой бақшасының тәрбиеленушісі Темірхан Ерғалиев жеңіске жетті. Оның суретін қазылар алқасы ең үздік деп таныды. Балғын суретшілер байқауынан тілші материалы. Асфальтқа сурет салу байқауы Абай даңғылындағы Гүлзарда өтуі тиіс еді. Талайда жаңбырға байланысты шара нөмірі 19 мектепке ауыстырылды. Балалар дәлізде сурет салды. Байқау басталды дегенде тосырқап қалған бүлдіршіндерге ата-аналары қолдау білдірді. Содан кейін ғана кішкентайлар қолдарына түрлі түсті бор алып, күннің, үйдің, гүлдің суретін сала бастады. Бұл менің үйім. Бұл менің. Мен қолымда шар бар, мен көңілді баламын. Күн сары. И розы. Ана бұлтты салбатыр, сұсын күнді салбатыр, сұсын гүлдерді салбатыр, сұсын садикті салбатыр бұл. Бұл менің балабақшам, менің көшем, менің қалам байқауының екінші кезеңі. Бірінші кезеңде қаладағы 23 бақшадан 136 бүлдіршін суреттерін жолдаған. Қалалар алқасы солардың ішінен 21 баланы іріктеп алды. Жиналған жұмыстар өте қызықты. Балалардың туған өлкесіне, туған жеріне, Ақтөбе өңіріне деген сүйіспеншіліктерін білдіреді. Өте қызықты идеямен салынған суреттер кездесті. Бұл шараның негізгі мақсаты балаларды туған өлкесіне, туған отбасына, ата-анасына деген сүйіспеншілік қасиеттерін тәрбиелеу және де толеранттылыққа, айналасындағы адамдарға деген ізгілік қарым-қатынасқа баулы болып табылады. Байқауда Киндер Джой бақшасының тәрбиеленушісі Темірхан Ерғалиев бірінші орын алды. Ұрпақ және Думан бақшаларынан келген Дәулет Муркабай мен Айлин Мәденова екінші орынды бөлісті. Ал үшінші орын Үміт және Жидек бақшаларының тәрбиеленушілері Милана Маширикова мен Кәусар Ердәулетке бұйырды. Жүлдегерлерге байқаудың дипломымен жұмсақ ойыншықтар табыс етілді. Ал қатысушылардың бәрі сертификатпен марапатталды. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Балана ұрып соқпай, көңілді тәрбиелеу оның жетістікке жетуіне мүмкіндік жасайды. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының балалар қорының Қазақстандағы өкілдері айтты. Шаһарымызға келген қонақтар бүгін Ақтөбе футбол клубының ғимаратында баспасөз мәслихатын өткізді.
Халкаралық балаларды қорғау күнне орай бүгін Ақтөбеге Біріккен ұлттар ұйымының балалар қорының Қазақстандағы өкілдері келді. Балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау мақсатында шаһарымызда бірнеше шара өткізбекші. Бүгін Ақтөбе футбол клубымен бірге кішкентай ақтөбеліктер арасында «Мен атанамды жақсы көремін» атты асфальтқа сурет салу байқауы мен тәлімгер атана достық кездесуін өткізді. Елімізде биыл алғаш рет балаларды зорлық-зомбылықтан қорғайтын коммуникациялық компаниясы құрылған. Мамандардың сөзінше жүргізілген зерттеулердің нәтижесі елде кішкентайларға көрсетілетін зорлық-зомбылықтың жоғары деңгейде екендігін көрсеткен. Қазақстанның бірнеше өңірінде балаларға көрсетілетін зорлықтың жоғары екендігі анықталды. Ата-аналардың 50%-дан астамы баланы тәртіпке салу үшін ұрып-соғады екен. Бұл статистиканың көрсеткіші. Қосымша зерттеулерге сүйенсек, 75% ата-ана отбасында балаларды ұрып-соғуды құптайтын болып шықты. Біздің елімізде баланы ұрып-тәрбиелеу қалыпты жағдай деп саналады. Ата-аналарды заңмен жазалауда қарастырылмаған. Балалардың құқығын қорғайтын коммуникациялық компания түрлі шаралар жүргізу үшін бірнеше өңірді таңдаған, арасында Ақтөбеде бар. Арнайы өкілдер адамдар ұрпақтарына оң тәрбие беру керек дейді. Жекімей ұрып соқпай-ақ баланы жақсы тәрбиелеуге болады. Тек тәрбиенің тәсілдерін өзгерту қажет. Спорт бала тәрбиесіндегі таптырмас құрал. Биыл өңірімізде «Бақытты бала» акциясы жарияланды. Қазір түрлі шаралар жүріп жатыр, спорттық шаралар да көп. Меніңше, спорт арқылы баланы жақсы адам етіп өсіруге болады. Қазір көптеген мектеп оқушылары футболға қызығушылық тудырып жүр. Мен қолдаймын, ал бала зорлығына қарсымын. Ата-аналар зорлық-зомбылықтың не екенін түсінуі тиіс. Физикалық, психологиялық тұрғыдан соққалған бала болашақта қатерлі ісік, жүрек ауруларына шалдығуы мүмкін. Мамандар кішкентайын төмендетіп, ауыр сөздер айтып, ұрып тәрбиелеуді көңілді әдістерге ауыстыруды ұсынды. Баламен фильм қарап, бірге қыдырып, оның ойын тыңдаудың өзі тәрбиелі, саналы ұрпақтың өсуіне кепіл болады. Асел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.